Жаңа жыл мерекесінің алдында елбасының тапсырмасымен Қазақстанда ардагерлерді қолдауға бағытталған жалпы ұлттық акция басталды. Аталмыш шара өңірімізде кең ауқымды түрде өтуде. Мәселен, Жамбыл ауданының әкімі Иван Турков жамбылдық 8 ардагерге елбасының сәлемдемелерін жеткізіп, қал жағдайларын біліп қайтты. Алексей Тимошенко Ұлы Отан соғысына 1942 жылы шақыртылған. Ол кезде 22 жасар майдангер 96-шы артиллериялық дивизияның сапында Калинин шайқасынан бастап, кейін Орлов Курск доғасына аударылып, сол жақта ұрыс жүргізген. Төсінде медальдары жарқыраған қария Беларусьті де азат еткен. Осы ерлігі үшін Александр Лукашенкодан алғыс хат алыпты. Курск доғасында ұрысты аяқтаған соң біздің 96-шы дивизиямыз 1-ші Беларусь майданына ауысты. Біз Польша мен Беларусьтен өтіп соғысты Кенисбург қаласында аяқтадық. Совет үкіметінің жеңгенін естігенде аспанға оқ жаудырып, бас киімдерді көккөл лақтырып қуандық. 94 жасар ардагер бүгінде 2 қыздың әкесі, сонымен қатар 6 немере мен 7 шөбереге ата болып отыр. Майдангерді жаңа жыл қарсаңында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың атынан Жамбыл ауданының әкімі Иван Турков құттықтады. Представители вашего поколения своим ратным и трудовым подвигом в годы войны и послевоенного возрождения, а также весомым вкладом в упрочнение нашей независимости, снискали все народное уважение и стали примером для потомков. Дәл осы күні аудан башысы Василий Савинковты да қуанышқа бөледі. Бүгінде 88 жасқа келген ардагер 1945 жылдың 9 мамырын Елба қаласында қарсы алған. Жерлесіміз әскерде 1950 жылдың қазанында ғана еліне оралған. Зейнетке шыққанға дейін өз ауданында Қазақтелекомда инженер болып қызмет еткен. Толарсақтан су кешіп елді жаудан азат еткен қарияға аудан жетекшісі тұңғыш президенттің жеке қолтаңбасы қойылған ашық хатын табыстап, жаңа жылдық дастарханға жаятын тәтті дәмді мен азық-түлік толы себетпен бір құшақ гүл сыйлады. Жеңісті Елба қаласында қарсы алғаннан кейін жартайдан соң болдық. Кейін Украинаға өзіміздің казармаға келдік. 50-ші жылға дейін отан алдындағы борышымды өтеп, аман есен еліме оралдым. Осындай сый құрмет үшін президентке алғысымды айтамын. Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне көп көңіл бөлінеді. Зейнетақымыз да, жәрдемақымыз да уақытылы беріліп тұрады. Барлығы жеткілікті. Жалпы бүгін аудан әкімі 8 майдангердің қал жағдайын біліп, елбасының ыстық сәлемін жеткізіп, жаңа жыл қарсаңында гүл шоқтарымен дастарханға базарлық тарту етті. Ұлы Отан соғысының ардагерлері осы ашық аспан астындағы бейбіт өмірді қанмен тер төгіп біз үшін алып берді. Солардың арқасында қазір өскелең ұрпақ еркіндікте өмір сүруде. Келесі жылы ұлы жеңістің 70 жылдығына орай ауданда біраз шаруалар тындырылмақ. Үлкен думаны ұйымдастырып, Ұлы Отан соғысында қаза тапқандардың құрметіне орнатылған стелланы жөндемекпіз. Қазіргі таңда өңір бойынша 287 соғыс ардагерінің көзі тірі. Олардың соғыс жылдары ұрыс даласында тылда көрсеткен ерліктерін ешкімде ешқашанда ұмытпайды. Риат Шони, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.